Өскемендік өрт сөндірушілер Наурыз мерекесіне орай 5 жастағы баланың тілегін орындады. Алаң құтқарушылар туралы әңгімелерді қызға тыңдап, нағыз өрт сөндірушіні көруді армандапты. Баласының бұл мамандыққа деген сүйіспеншілігін көрген анасы төтенше жағдайлар басқармасына өтініш айтып, кездесу ұйымдастыруды сұраған. Құтқарушылар қарсы болмады. Алаңның туған күнінде оған тосын сый жасап, өрт сөндіру бөлімшесіне шақырды. Техниканы көрсетіп, кәсіби киімдерін кигізді. Көлікке отырғызып, нағыз құтқарушының қандай болатыны жайлы айтып берді. У ребенка остаются впечатления такие, что... Мұндай сәт баланың есінде мәңгі сақталады. Оның батыл, ержүрек болып өсуіне септігін тигізеді деп ойлаймыз. Бұл балаларға Наурыз мейрамындағы тосын сыйымыз.